емес, біреулер естігендер бар шығар, естімегендер бар шығар. Біз құрлы екеміз отбасын құрғаннан кейін бірнеше жыл бізде бала болған жоқ. Иә, 4 жылдан кейін, 4 жылдан кейін құрлайға соны диагноз шығар. Ешқашан балалы болмайсыз деді. Ешқашан ана бақытын, бала бақытын көрмейсіз деді. Сосын құрлай үйге жылап келіп, біз ол кезде Ақтөбеде тұратынбыз. Жылап келіп, мен жіберсем ме, жібермені. Иә, сен ден сау қызға үйленіп, үбір-шүбірлі бол деп, өзінің өмірін, өзінің жалпы тағдырын мен үшін қиып, ауылына кетуге дайын тұрды. Сөйтіп, бәленбай күнімен түнімен жылаған күндеріміз болды. Көрпенің астында екеуімізде. Қалай сол бала көтере алмай түсінген үшін, көтере алмаған үшін, еліне қалай мен жүрем, қанша мана қылдым. Иә, ол деген, былай айтуға оңай ғой. Иә, оны сезінбесең, басына келмесең, сондай ішкін басына келмесін. Міне, Құдайға шүкір, барлығы Алланың қолында дейді. Сол Алланың қалауымен, Құдайға шүкір, төрт сәбиіміз бар. Машалла. Бірінші енді Алла, сол себептен Алладан не сұрасаң да, неге себе береді дейді. Құдайға шүкір, бір төрт баламыз бар. Оны да біз енді көп деп тұрған жоқпыз, Құдайға шүкір. Мүмкін Алла қаласа, Алла берсе, тағы да балалар дүниеге келеді.